Петропавлдағы тірек қимыл аппараты зақымданған мүгедек балаларға арналған интернат үйінде мерекелік іс-шара өтті. Мұнда тәрбиеленушілер Қазақстан халқының бірлігі күніне орай әртүрлі ұлттың мәдениетімен танысып өнерлерін паш етті. Бүгін тірек қимыл аппараты зақымданған мүгедек балаларға арналған интернат үйінде ерекше күн. Балғындар бірлік күні мейрамына орай мерекелік іс-шара ұйымдастырыпты. Олар Қазақстан елін мекен ететін түрлі ұлт өкілдерінің тарихы, мәдениеті мен салт-дәстүрлері бойынша поле чудес ойынын өткізбек. Бұл мейрамды интернат тәрбиеленушілері жыл сайын ерекше атап өтеді. Себебі біздің мекемеде 10-ға жуық түрлі ұлт өкілдері бар. Бірлік мерекесіне орай балалар елімізді мекен ететін халықтар жайлы білімдерін толықтырады. Сондай-ақ концерттік бағдарлама ұйымдастырып өнерлерін паш етеді. Көп ұзамай ортаға ойын қатысушыларының алғашқы үштігі де шықты. Оларға қазақтың үш жүзі бірігіп жоңғарларға тойтарыс беру шешімін қабылдаған жер атауын табу қажет. Жеткіншектер 1-2 әріптен айтып, біртіндеп сұраққа жауапты берді. 13 жасар Сандуғаш Молдағалиева интернат ішінде өтетін барлық іс-шараларға қатысатын белсенділердің қатарында. Нам нужно было подготовить сам. Мерекеге орай әрбірімізге бір халықты таңдауға жет болды. Өз басым Қытай мәдениетіне қызыққандықтан осы ұлт өкілін таныстыру жөн көрдім. Бұл образды толығымен мұғалім көмегімен аз уақыт ішінде жасап шықтық. Жалпы аталмыш интернатта бүгінде 6 мен 16 жас аралығында 20 бала тәрбиеленуде. Эльмира Садуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.